Kutlar bugün. Kankardan 14 günge tağın zirden gün kabarlı gelmeyiz. Osu zikirde katta kütetindir öte köbeken. Kökten jane jerden sarla kütetiken. Sonda beni su sırap çöldürkegen adam siyahtı. Sonu osu zikirde estigende lazat aladıkken. Osunday oldu. Sosun gen ғарыш бекен, сондай бір жұлдыздар шоғыры мекен деп ойладым. Көп деген жап-жарық, сондай ұзыннан ұзақ, өңгір сияқты болып, кеңістікте сондай айналып тұрды. Бір кезде бір қол сияқты болды, алақанының ішіне тиіп алып, алып кетті. Сол кезде айнала қап-қараңғы болып кетті, сондай көрініс болды. Және де имек ай көрінді, ай болғанда әсілі толған ай екен. Бірақта бір жағын бір қара алып бітіп далдалап тұрды да, одан кейін айды да сопағана алақан сияқты тиіп алып кетті, осындай көрініс болды. Сосын және бір көріністе сақ дәуірде солай келді, алтыннан жасалған бет қалғанша көрінді ерлердің. Сосын кейін қылыштың сабы көрінді. Сонда қылышты ұстайтын жер мен ана қылышты жалғайтын жерде екі жарты тоғалша болып бір теңберді құрап тұрады екен. Сонда тістер бар екен, былай жабылады екен. Осындай көрініс болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікір қуатында бүкіл бой өріске шипа, қорқыныш, мазасыздық пен алас бар. Түймедақ пен ит ошаған шөптерін тұндырып, ыстықтау қылып, шайынса жеңілдік болып ұйқы түзеледі, тер тазарады деген ақпарат келді. Айтуар алдында көктен домалақ күлгін түсті сәулелердің қуаты түседі екен адамдарға. Әсері кварцтың әсеріндей болады екен. Бой дәрет киіммен жүргендерге сауықтыру әсері өте қуатты болады. Сондай ақ оның әсерінен әйелдерде тырнақ, қол терлер мен алақандарда тазарады деген ақпарат келді. Жақсы. Есесіне тырнақ өзіргендерге сынақ болады. Бисмиллахиррахманиррахим. Қаңтардың 15-і таңғы зікірдегі ақпараттар. Екі қарлығаш ұшып жүрді. Үш бұрыш тау көрінді. Таудың ортасында көз болды. Ол көз ашылғанда жарық шығып тұрды. Астанадағы қанипаны құйынды өріс тазалап өтті. Жамбыл ата қолдауын салды. Оның жанында бір ата тұрды. Үстіндегі киімдері шапаны бүркі өте ескі болды. Қолындағы үлкен кітапты қанипаға берді. Одан кейінгі көріністе он жақ сол жақтан 2-3 бұрыш басы түйісті. Сол кезде жан жаққа жарықтар тарап тұрды. Үш батыр бір-бірінің қолдарын қойды. Жұдырықтай жұмыла біргейік деген үн келді. Славян ұлты береке бірлікте болу керек. Қазақ ұлтына 72 күнде келер сыйы бар деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 16 қаңтар таңғы зікірден ақпарат. Сыйыр мен ешкілер ұстап отырған фермалар көрілді. Олар қатар-қатар тізіліп тұрды. Және олар артқы жағынан көрінді. Желдер тырсиып, сүтке толып тұрды. Ешкілердің тұрған жері биік етіп жасалынған болды. Және оған сауу үшін әлдебір құрылғы таққалы жатты. Болашақта ешкі сүті көптеп пайдаланатын болар. Келесі көрісі шаштары ойдым-ойдым болып түсіп қалған адамдарды көрсетті. Оларға шаштаразда әлде бір әдіспен қайтадан қолдан жапсырғалы жатты. Жаулықтылар көбейер деген үн келді де, көшедегі кәрі жас түгелдей жаулық тартып кетіп бара жатты. Бір қызығы бәрінің орамалдары басындағы әппақ болды. Бисмиллахиррахманиррахим. 14-ші қаңтар таңғы зікірден алынған ақпараттар мен көріністер. Көріністе Франция ма әлде Англия ма шетел. 40-шы жылдардың болу керек. Ана Шуриктің киносында ойнайтын актерді көрсетті. Қолында папкасы бар, сол басындағы бас киім ана шыбар-шыбар бас киімі. Жауын жауып тұрды. Көшеде адамдар және машиналар бей-берекет жүріп жатты. Машиналар бұрынғы ескі қара машиналар. Тағы бір үлкен бір зданияны, мекемені көрсетті.
ағый болу керек деп ойладым. Елизавета Тетчер деген үн келді. Тағы бір көріністе тележүргізуші фамилиясы Бекбау атын салмады. Өзін көрсетті, аспаннан бір қызыл жебе сияқты стрелка көрінді. Сол жігіттің оң жақ бүйрегімен құлыққа келіп қадалып жатты. Ана жігіт, сол жүргізуші, тележүргізуші қисайып бүйірін ұстап қиналып тұрғанын көрсетті. Тағы көріністе Райымбек атаның кесенесін көрсетті. Райымбек батыр кесененің сыртында темір сауыт етігі киіп алған, етігі де темір болу керек. Қолында найзасы бар. Ерсілік қарсылы жүрді. Жүрісі ауыр, біреулерді күтіп тұрғандай. Тағы бір үн келді. Бұл болса сайраған сандуғаш деген. Одан кейін Роза Бағланованы көрсетіп өтті де. Бибігүл Төлегенованы көрсетті. Ол ол кісі аптық жамылғыда оранған, біреулер жағын байлап жатты. Өскеменнен Жанар. Ассаламу алейкум. Кенсай мен Алматы қаласы, Кенсай мен Есік қаласындағы жағалағы өлілерге зират қазақ жүрісті. Армысыздар. Райымбек атада күн батыстан шығып жатты. Дина апаға барғанымызда қызғалдақ көрінді. Қуатпен жоғары қарай көтеріліп, және теңіз толқыны әуенмен билегендей болды. Қажыба батада өте үлкен тасбақа жорғалап бара жатты. Одан кейін қарлығаш құсы ұшып жүрді, оның артынан жүгірген жолбарыс көрсетті. Бауыржан Момышұлы атамызда орман ішінде ағаш үй көрсетті. Арбалар, сарбаздар және қол шатыр тәрізді қалқан оларды жауып тұрды. Қастеев атамызда кенеп қапқа кестелеп зерлеп салар кез болар деп келді. Алашахан атамызда сарқырап ағып жатқан су көрінді. Табын-табын шауып бара жатқан жылқылар жалындары желпілдеп өте сұлу болды. Үзбөрі анамызда құйрығы ұзын құс отырды. Артынан құрылған шатыр көрсетті. Алтай Жүрсін атамызда атылып жатқан көп садақтар болды. Айдақар сияқты ұшып жүрді көкте. Сосын кітап ашылып жатты, қасында қанжар тұрды. Саламатсыздар ма, құрметті ата жолдықтар және қазақ елі. Қажатадағы зікірдегі көрініске ол жерде барлық келген қат және зікір оқылған кездегі ою болды. Ол оюның өзі бір ерекше мәні болды. Барлығы осылай сызылып тұрды. Ол деген және біз киіп отырғандықтан барлығымыздың ісіміз бәріміз бір-бірімен байланысып тұр. Соны дөңгелетіп көрсетті. Бауыржан атадағы зікірдегі көрініс ол жерде іс келді. Ол қойдың майының қуырған иіс кеп тұрды. Ол ой салды маған нан атаға иіс шығару керек. Оның кейін алдымда ұзын таяқша болды. Ол қызы түспен болды. Ол түс жаны өшіп тұрған жоқ. Ол жыпықтап тұрды. Жыпықтап қызыл түспен ұзын таяқша тұрды. Келесі Алашқа хан атадағы көрініс Айдинаның жасаған қолдан жасап атқан өнері қойдың жүнін жасап атқан моншақ сол алдымызда төгіліп шығып жатты. Алтай Жүрсін атадағы зікірдегі көрініс қошқар мүйіз ұзынан болды. Оның кейін қошқар мүйіз ұзынан көрсеткеннен кейін бұл топқа берілген мүйіз болды. Оның кейін су ағып тұрды. Сол суға қарай бұғылар суға қарай ағылып кетіп баратқан көрінді. Алейкум, қазақ елі. Мынау Алматының төрінде Кенсай зиратына және де Есік қаласына зират қылдық. Сонда көрген ақпарат мынау қажы бабаның басына барғанда көрініс көрдік. Онда бір үлкен иттен екі есе үлкен бір қара деу жүрді. Қап қара екен өзі. Соны аталар жаңғы әрекет болады екен. Содан қарамолды Байымбайдан қолдау сұрады. Байымбайдан рухын шақырдым, қолдау сұрап, сосын
аятлы көрсө, аят дуасын окутат. Сон оккандан кийин Байым Байта ол жаңга кара дүйүдү кубап алып кетти ар кай. Сосын экинчи көрүнүс. Бул жерде жаңга халифатый басында, атамыз басында ошол жерде көрүнсө, тау көрүн, таунун этегинде бир киз ий түргөн, аппак сосын ар кай аппак жолдусту. Ол жол анын орманы ичине ар кай кетти. Узун-узун ар жагынын бири ата көрүндү. Сол бул эмне жол деп сурадым, сураганда бул жол Корея Корея елін апарат деді. Ол жерде біздің жаңға кезінде ата-бабаларымыз соғысқан кезде сонда қалған деген көп аруақты соның соры дәметіп жатыр деді. Сосын тағы бір көрініс, Мұқағалиев Мақатаев атамызға құран бақыштаған кезде бұл жерде тау көрсетті, таудың ішінен бір үй көрсетті. Сол Мұқағалиев Мақатаев сол жерде бір әлде атасы ма әлде қолдаушы аруағы ма бір әуелі жатыр еді, сол жерден қуат алып тұрады деді. Бұл қай жерде бұл Жетісу деді. Қабыл болсын. Akşam zikri tüktü bayata ötket setin kauptir bolmaq, temir kırılıstarda abay bolu gerek, kız ayının ayazı türlü dertin tazatkışı. Akşam zikri, Mekke qalasına jarıq jıldız kele jatır. Karlıqaştar yağ salatın yerlerden azayuı. Pışık auruının qayta mengdeuı. Abılay Khan ata görindi, basındağı tajı erekşe sarı jaqıtpen bezendirilip, jarqaraған сары нұр шашып тұрды. Ата тағында отыр екен. Қолында аса таяғы бар екен. Өзге ғаламшарлықтар келе жатыр. Терлер салбыраған тура маңдай тұсында көк түсті домалақ шарлары бар екен. Темір қазықтың аталы себебі темірдің адамзат жаратылысында маңызды рөлі бар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қайырлы таң. Бүгінгі таң намазында кейін ақпаратта ордаға Айшана келді, Арыстан баба да келді, Пірбекет ата келді. Сол сапта өзінің нағашы атам келді. Әкемнің аруағы келді. Аруақтың пенде болып, бұл дүниеден пенде болып кеткен осы аруақтарын бас көтеріп отқанын көкейге келді, өнің келді. Алақан жайып тілеуімізді деп тұр оның алланың алдында. Бүгінгі ақпаратта қанша қаралық кедерге салса да Құдай құдіретіне шек жоқ. Таудан жүрген сел сияқылды Құдай дегені болады. Аруақ жолына тоқтау жоқ. Не тамалыңды тоқтатпа. Алдыға жылжу, амалында атқар. Ісіңмен дәлелде, бойдағы мал қуатынды шығар. Етпен тер ортасында арамынды жақ. Тарпыс күші бар, тарпыс күші мұқты. Күнделікті іс амалымен жақсылықты тартып ал. Құдай беріп қойды, несбеңді де, Құдай беріп қойды, сұрағаныңды да, несбеңді, иманыңды, соны жинап алу өзіңнен ояну керек. Орыстар айтады ғой, волка бояться в лес не ходить демекші. Кім не демейді, жүрегіңді тыңда, әруақ жетегіне ілінесін. Мына көбісі күйеуім рұқсат бермейді, жұмысымда рұқсат жоқ, ел не дейді, соның бәрі өзінде тұрған қарсылық, қаралық, соны жеңе білу, амалын атқар. Жаулығыңды ки, ешкімде сен жаулығың шеш болмайды. Айта сөйлейтін адам сөйлеп қойды. Сондай қарсылықтарды жеңе білу. Оңлықпен шешіледі, қайырма болады деген ақпарат келді. Шеттен шықпасаң болды. Бойдағы қарғысын, тіл көз кетеді. Жеңілдейсің, сабырлық төзімдік арқылы өз қойған мақсаттарыңа жетесің деген ақпарат келді. Қайырлы таң. Оқысам оқиды дейтін сонда екі ер адам бір-біріне айтып тұр да, медресемен байланып тұр. Содан кейін жиналып тұрған көмір көріп жатырмын, сол көмір сырылып түсіп жатыр да. Сосын ордамызға нұр түседі, сол нұр түскен нұрды тарқататын адам болу керек деп сондай көкейіме келді да, соның орны бос деп. Және Ирандағы малға көңіл бөлу дейтін келді. Бір ақ қой, байланып тұрған ақ қой, талпынып тұрғанын көрді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Укаш ата қолдау салды. Зікірде көріністе адамдардың қол аяғының кісендерінің шешіліп жатқан бейнесі көрінді. 9 айға толған сәбилер Қырғызстанда денелеріне бөртіп жара шығып ыстығы көтерілген өмір менен өлім арасында арпалысып жатқан сәбилер көрінді. Қазақстанда шыққан сыйыр сүтінен жасалған ақ құрттар Швейцария араб мемлекеттеріне Германияда
ауыр дертке емшипаға қолданылып жатқан бейне көрінді. Күйе малының ботасы боздап тұрды зікірде, жер ана тербелді. Мұсылман халқында үлкенді сынақтар, әсіресе мұсылман халқының 27, 37, 47 деген сандар келді. Ер адамдарға сынақ түседі екен. Сүйінбай ата зияраты көрінді. Шырақшысы қатты қыспаққа түсті. Нұрғиса ағамыз сұңқар. Зікір үніменен тазартуда Сүйінбай атаның басын. Алматада өзгеріс басталады. Бес атаның аруағы көтерілді тылсымдан. Адамдың бес саусағы көрінді, жұдырық болып түйілген. Кейінгі көріністі, соңғы көріністі, керуен кетіп бара жатыр, азып тозған, түйе малдарын жетектеген, түйенің үстінде төңкерілген қазан, ата кетіп бара жатыр, шапаны 40 шұрық болып тесілген, соңында Нұрмұхамбет ағаның бейнесі көрінді, керуеннің соңынан ілесіп бара жатқан. Ассаламу алейкум, армысыздар, қазақ елі. Бүгін қаңтардың 15-і. Арыстан баба ордасы таң намазынан кейінгі ақпараттар мен көріністер. Бірінші көріністе үлкейте беріңіз. Ағаш. Ағаш болғанда жабайы терек. Жабайы теректің діңгегі жуан. Сосын қабықтарын көрсетті. Сосын діңгектің беліне таман кереге көз көрсетті. Сосын кереге көздің ішінде тағы бір кереге көз пайда болды. Ішіндегі кереге көз күміс тектес, күміс сияқты заттармен әсемделген. Екінші көріністе кеңістікте бір қасықты көрсетіп жатыр. Қып-қызыл. Сосын қасықтың ішінде сап-сары нұр тұрды. Біраз уақытқа дейін кеңістікте қалықтап тұрды. Мына үшінші көріністе өзімді көріп отырмын. Қолыма алау ұстап алғам. Алдыға қарай кетіп бара жатырмын. Оң қолымда алау бар. Алауды көтеріп алып алдыға қарай кетіп бара жатқан көрініс көрдім. Үшінші, төртінші көріністе келесі көрініс. Бір пластмас құмыраларды көрсетіп жатыр. Коробканың ішінде қақпақтардың сыртында сипырлар бар, сандар бар. Қызыл жазумен сандар жазылған. Одан кейін тағы әйнек құмыраларды көрсетіп жатыр. Көп деген әйнек құмыралар, зауат болмаса, фабриканың ішінде нарыққа салынуға дайындалып жатыр. Қорапта. Таң зікірі Бұқар жырау ата. Қарағанды төрінде су жылытқыштарына сынағы бар. Көлік апаты да жиі-жиі болмақ, Рабының шексіз хикметтері түспек, көмірдің бағасын арттыру үшін көмір сатуын бір уақытқа тоқтатпақ, көлік техника шығатын зауыттар салыну қажет. Танзыкара, 200-лердің көрер күні қаран. Адам бойындағы қараланып тұратын жерлер белгілі бір күнәлермен байланысты. Жебе ұшындай кереге көз пайда болды. Қыз балалардың аяқтары сегіз аяқтың аяқтарындай болып кеткенін көрсетті. Балық желбезегі ойуға ұқсас болып тұрды. Тікұшақ қонатын алаң секілді төменінен шеңбер көрінді де мотоцикл оны айналып жүрді. Бразилия футболшысына сынақ түсті. Аюлар қысқы ұйқыға кете алмай кезіп жүр. Бисмиллахир рахманир рахим. 15-ші қаңтар таңғы зікірден алынған ақпараттар мен көріністер. Зікірге Төлеби ата келді. Көріністе таң атып келе жатты. Тау көрінді. Тауға қарай атпен Бәйдібек ата шығып келе жатты. Және тағы бір әйел адам ерлерше киініп алған түлкі тымағы бар. Сұлуша шана деді. Екеуі де таудың үстінде шықты да шығып келе жатқан күнге қарап тұрды. Тағы бір көріністе арқа жерінде жайқалып тұрған егін алқабын көрсетті. Биыл егін бітік шығады деген үн келді. Тағы бір көріністе бұрынғы кездегі біздің бала кезіміздегідей ұзын дүкенді көрсетті. Ішінен бір 14-15 жаста шамасындағы қыз бала басында ер баланың құлақшының киініп алыпты, аяғында үлкен пима
kiyip alğan jipten toqulğan dorbası bar. İçinde iki nanı bar eken. Ol jerde iki nandan artık bermeydi eken. Kız renjip ketip bara jatdı. Tağır körüniste şımbulaqtı körsetti. Köp şaŋışlardı. Köpşil tüstü sporttık kiyim kiygen 4 adam şaŋısı var. Aktör Quandık Şakırjanovtı köterip tömen qaray sırğanıp bara jatdı. O Quandık biyikten korkıp bulqınıp jatdı. Köterip bara jatkan jigitter mäz meran bolıp turdı. Öskemenen Janar. Thank you.